Достардың әңгімесі. Метод. Ал, сөйле. Сәлеметсіңдер ме? Қалдарың қалай? Жақсы деген сенімдеміз, және біз бастаймыз. Неке жүзігін жоғалтып алдым. Не дейді? Қай жерде? Қонақ үйдің жуынатын бөлмесінде. Оны шешіп, шұңғылшаға қойғанмын. Қап. Қонақ үйге телефон соғып, жүзікті поштамен жіберуді сұрауға болады ғой. Әйелім өлтіреді. Немесе дәл сондай басқасын сатып ал, әйелің біліп қалмас үшін. Ол үшін бұл маңызды емес. Ол бірден күдіктеніп қалады. Бұл қылмыс емес қой. Әркім бөлмеде затын ұмытып кетуі мүмкін. Бірақ жүзікте емес қой. Ол мұны ешқашан кешірмейді. Онда оған алдын ала сыйлық алып қой. Сыйлығыңды беріп, жүзік туралы айтарсың. Не сыйлаймын? Көйлек пе? Миллион раушан гүлдерін. Қалжыңдаймын. Көйлек те болады. Өлшеміммен қателеспесем болғаны. Бұл жағда қиын. Кішкентай алсаң, кімге алдың деп сұрайды. Үлкенін алсаң, мені кім деп тұрсың деп айтады. Мен піл емеспін ғой дейді. Мүмкін бір өлшемге кішісін алуың қажет. Әйелдер әрдайым солай істейді. Білем, кейін салмақ тастармын деген оймен. Көрдің бе? Еш қиындығы жоқ. 100 теңгең болғанша, 100 досың болсын деген осы. Қонақ үйде жүзіктеріңді ұмытпаңдар.